Қазақстан суицид бойынша әлемде 10-шы орында. Мұндай статистиканы бүгін мәжілістің әлеуметтік даму комитетінің отырысында жастар ғылыми зерттеу орталығының директоры Жанар Бұханова жария етті. Бұл жиынға әріптесім Талғат Уәлиде барған болатын, қазір ол бізбен байланысқа шығып отыр. Қайырлы кеш, Талғат. Мұндай жағастатарлық жайтқа басты себеп не екен айтылды ма? Рахмет, студия. Иә, мамандардың айтуынша, жастардың өмірінен түңіліп, ажалынан бұрын өлімге асығуының себебі көп екен. Бірі күйзелістен, тағы бірі әлеуметтік жағдайының төмендігінен түңілсе, араларында аш суға еліріп, я болмаса есірткінің екпінімен өмірінен қош айтысатындары көп кездеседі екен. 2014 жылдың 6 айындағы көрсеткіштерді қарайтын болсақ, кәмелетке толмаған 26 бала қалалы жерде өз өзіне қол салса, аудандар мен ауылдарда суицидке барған балалардың саны 78-ге жетті. Ал жыл басынан бері өз өзіне қол салған азаматтардың жалпы саны 1448 адамды құрапты. 459-ы қалада, 992-сі ауылды жерлерде. Демек, өмірімен қош айтысқысы келетіндердің басым бөлігі ауылдықтар екенін бас прокуратура келтірген статистика көрсетуде. Бұл орайда депутаттардың да пікірін білдік. Алдан Смайылдың айтуынша басты себептердің бірі мынау. Тінді бетімен жібердік 20 жыл бойы. Неше түрлі секталар келді. Өлімге де азғырды, атанасына қарсы қойды, мемлекетке қарсы қойды. Отан деген ұғымды тастандар, әкеш деген ұғым жоқ, ұлт деген жоқ. Сенің мына өмірің деген құнсыз бірдеңе деп, жаңағы анау шейіт болып, ана жақ үшін өлсең, бейшке барысында болар. 20 жылдан астам олары көтшіргізді. Сондай халық қалаулыларының айтуынша, жастардың өз-өзіне қол салуына басты ықпал етіп тұрған факторлардың бірі интернет, яғни іздестіру жүйесіне суицидтің амалдары деп тере қалсаңыз, адам ақылы жетпейтін айла тәсілдердің кемне емін еркін таралуы жастардың өмірімен қош айтысуына бірден бір себеп болып отыр дейді депутаттар. Студия, әзірге мендегі бар ақпарат осы, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Талғат.